Жан багы көктем, жан жолдас еткен, сулулук деген тылсымды, жүрегі таза, тілегі таза, қыз жаны нәзік гүл сынды. Ақ жаулық тағып, жат жерге барып, айналар ертең анаға, қыз деген ана, ана деп қана, бағала оны, бағала. Қыз ел мен жердің көркі. Дана халқымыз қыз баласының тәрбиесіне баса көңіл аударған. Бүгінгі желкілдеп өсіп келе жатқан бүлдіршінін еркелете отырып, ертеңгі отбасылық өмірге дайындауды естен шығармаған. Ата бабамыз қызға 40 үйден тыйым салған. Қыздың тәрбиесіне ата-анасы, бауырлары ғана емес, ел болып алаңдаған. Келешекте жұрт алдында жүзі жарқын болу үшін суық жүрістен, сумаңқылықтан, арсыздық пен өсек ғайбаттан тыйып отырған. Бұл қыздың құнын түсіру емес, керісінше бағасын арттырып, көргенді ибалы ару болып өсуіне септігін тигізеді. Кішкентайынан анасының ақылын, әкесінің қамқорлығын көріп өскен қыз бала инабатты, ұяң, қылықты болып бойжетеді. Ақын сатирик жарылқасын Дәулет қыз баласының тәрбиесіне бейжай қарамайды. Тіпті кішкентай ғана қызын балабақшасынан өз алып қайтып, онымен құрбысындай сырласады. Қызы да қымсынбай әкесіне ойын ашық айтады. Әкесі қызына әрдайым жақсы сөздер айтып, оның ақылдылығы мен сұлулығын, ептілігі мен мейірімділігін айтып отырса, ол қыз балаға жақсы жағынан әсер етеді деп есептейді. Бұл қызды, қыз баласын мен қатты еркелетем. Неге? Өйткені қатты еркелететін себебім, қатты ерке қыздардың сұлу болып өседі. Біріншіден, бүйтіп қарап, бұлайша, мынау жай әшейін адам ретінде қарасақ, ол сұлу болып қалыптасып, оның жанарында от тұрады. Ол түрі келіспеген бола қойсын, бірақ онда сүйкімділік тұрады ерке қызда. Ол қылықты болып өседі. Сұлу әйелден қылықты әйел негізінде абзал болады. Сондықтан да қыз баласын барынша еркелеткен дұрыс болады. Ал енді ары қарай тәрбиелей беріңіз. Қызыңыз сізге еркелеп ойын айтатындай болсын. Қызыңыз сізге бүкіл бәрін ашық айтып, ішіндегісін жасырмай айтатындай болсын. Балапан ұяда не көрсе, ұшқанда соны іледі. Ердің қадірін білетін қыз, анасы, әкесін құрметтейтін үйден шығады. Қыз баласы дегеніміз қандай? Ол сондай бір анасы күйеуін сыйлайтын үйде өскен қыз болу керек. Ең бірінші тәрбиеден бұрын, оған қызға стандарт қоймастан бұрын. Содан кейін күйеуін сыйлайтын үйден шыққан қызға стандарт қоймай қойса да болады жалпы. Мінекей сонда ол қыз ибалы болады. Мынау анасы сияқты кішіпейілді болады. Мінекей осылай қалыптаса бастайды. Ертең ол өзінің арын сақтайтын қыз болады. Еркектің қадірін қыз білетін қыз болады. Ердің қадірін білетін, өйткені әкесін шешесі қадірлеп отқанын күн сайын көріп отыр. Сенің шешең анау мынау деп, әкең мынау деп отқан жоқ. Соны көріп отырған қыз ердің қадірін біледі. Ердің қадірін білген қыз ол отанын қорғайтын батырлардың сүйікті жары болады. Және ол отанын қорғайтын батырлар тәрбиелеп шығара алады. Қазақ даласында қыз баласын қонақ деп санап, оны қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай, құтты ұясына қондыруда міндет санаған. Бүгінгі қыз ертеңгі бір әулеттің келіні. Ол сол барған жерінің отын жағып, түтінін түтетеді. Келін тек ұрпақ жалғастырушы емес, барған жерінің берекесі бір шаңырақтың ұйытқысы. Жорабаевтар әулетінің босағасын аттаған аяулым келін деген үлкен жауапкершілік екенін, басында бәрі оңай болмағандығын айтады. Анасының тәрбиесі мен енесінің ақылы осы әулетке тез сіңісіп кетуіне көмек болған. Ешқандай ана өзінің баласына ешқандай зияндықты ойламайды ғой. Сондықтан үйінде қыз қонақ дейді. Қызды бізді үйде өзіміздің анам тәрбиелеген кезде мысалға, ананы істе, мынаны істе, ертең ұят болып қалмасын, ертең анасы дым үйретпеген деп айтпасын деген нәрсемен өстік негізіне өзіміз. Бірақ мен өзім Қарағандының қызы болғаннан кейін маған оңтүстікке келін болу өте қиын болды. Бір жағынан қалай сәлем салу деген не дегенде сұрақтар болды, өйткені біздің жақта ондай жоқ қой. Бірақ осында келін болып түскеніме міне 7 жыл болды. Аллаға шүкір деймін, өйткені
сәлем салу өте керемет. Мысалға, ата-ананың батасы деген күшті нәрсе ғой. Ата-анамыз бізге жамандық ойламайды. Көп балалы бол, көп жаса, там бақытты бол деген. Ене келінге өнеге. Жаңа шаңыраққа түскен жас келін бәрін бірден игеріп кете алмайды. Ол осы әулетке тез сіңісіп кету үшін енесінің көмегіне жүгінеді. Келін деген келін енеге байланысты деп ойлаймын. Ене жақсы сөйлесе келіндер де жақсы. Төрт қызым бар, екі ұлым бар, екі келінім бар сонда. Сол екі келін де қасқа бабыма қарайды. Өткен неге? Атанаңа, атенеңе қандай жақсылық жасасаң, алдыңа сол келеді деген. Өзім атенемді қарадым. Енем сәл ертерек, одан кейін 15 жыл атаның қолында болдым. Бірақ тәрбиенің де мәні болады, сәні болады. Сол өзім мәнді сөйлегеннен кейін шығар, бұлар да алдыма кесегөлденең шықпайды. Алмауыттан ат мінсең, жақын болар алсың. Әдепті арлы жар сүйсең, оңғарлар барысың. Талғат Жорабаев болашақ жарын 3 мәрте ғана көрген. Үйіне келін қылып алып бара жатқанда ішкі толқыныстарының болғандығын жасырмады. Кені мен өзім келіншегімді 3 рет көріп, 3-сінде жаңа ұзатылуында көріп алып кеттім. Оған дейін телефонмен сөйлесіп жүрдік, жаңа SMS-пен сөйлесіп жүрдік деген сияқты. Біздің кезімізде агент деген нәрсе болатын. Сол нәрсемен сөйлесіп, кейін WhatsApp шықты, WhatsApp-пен сөйлесіп дегендей. Енді алып келе жатқан кезде әрине қорқыныш болды, өйткені жаңағы келін барған жеріне қалай сіңіседі екен, біздің оңтүстіктің дәстүрі басқа, салты басқа деген сияқты. Келіншегім енді орталықтың Қарағандының қызы болғаннан кейін енді мүлде қазақтың дәстүрінен неме емес, жаңағыдай сәлем беру деген нәрселер жоқ. Сол сияқты енді әйтеуір алып келе жатқанда сондай бір ойланыс, толғаныс болды. Алып келіп түскеннен кейін жаңағы анамның ақылдылығымен, келіншегімнің тәрбиелігімен әйтеуір сіңісіп, бәрімен тіл табысып, қазір мен әй тайт деп қасам, барлығы осы кісінің адвокаты болып шыға келеді. Келіндерін қорғаштап. Енді өйткені бәрімен тіл табысып, барлығының көңілінен шықты деген ойдамын. Қазақтың қай бір мақалын алсаң да бәрі тура орындайтылған нәрсе. Кісі есігі тоң есік, ертуге ер керек дейді. Соғысағандай бұл келіндер қанша дегенмен бұлардың тәрбиесі бөлек болуы мүмкін, келген үйдің тәрбиесі бөлек болуы мүмкін. Мен өзім үлкенді сыйлап өттім, кішіге сыйлы болдым, үлкенге ізетті болдым. Сол тәрбиемді келіндеріме үйретіп отырамын. Күліп шыға алдынан, күліп шығарып сал. Ең жақсысы сол. Сұхбатымызды алып болған соң, ақ дастарханнан дәм татып, әулеттің қариясынан бата сұрадық. Дастарханның байлығын берсін, денің саулығын берсін. Әр уақытта елімізде тыныштық болсын, еліміз бай қуатты болсын. Патшамыз бен елбасымызға денсаулық бер, жүректеріне иман бер, елді жақсылап басқара берсін. Дастарханда ас көп болсын, денсаулық мықты болсын. Аллаху акбар. Ақсақалдың батасын алғаннан кейін әнші Өмірқұлай Ниязовтың шаңырағына қарай бет алдық. Күйеуін сыйлап, ата-енесіне қызмет жасап, жақсы қасиеттерді бойына сіңірген жас келін ертең бір елдің анасына айналады. Ана деген ең ардақты, ең аяулы есім. Олардың бойында даналық пен мейірім тоғысқан. Кешегі қарашаш, домалақтай аналарымыз қараша елге ақылмен үлгі бола білген. Атағы жер жарған небір алып тұлғалар ананың тар құрсағынан шыққан. Әнші Өмірқұлай Ниязовтың анасына деген құрметі ерекше. Қалың көпшілікке танылып, елдің баласы болуым анамның бата тілегінің әсері дейді әнші. Дегенмен ата-анамыздан әрқашан қолдау көріп отырдық, ақыл сұрап отырдық. Ол кісілер біздің сыртта жүргеннен кейін үйінде отырған ол кездері, мысалы үшін қарындасым, інім үйде оқушы болды. Олардан көріп бізге көп уайымдады, бізге ақылын айтып отырды. Ол кездерде білесіздер, қазіргідей телефон, жаңа видеомен сөйлесе қоятын деген сияқты ондай жағдайлар болған жоқ. Біз азындан кешке дейін очередьте переговорный пунктте тұратынбыз. Соның барлығы ол заманда, енді қазір балаларға айтсам, ол бір ертегі сияқты болады. Ал бұл кісілер сол кезде түн ұйқысын төрт бөліп, түніменен уайымдап,
звондайтын телефон жок, айтыр бир Алладан биздин жакшылыгыбызды, биздин амандыгыбызды тилеп отурду. Мен эрте үйлөндүм. Сол кезинин өзүндө де биздин тамагыбызга, кийимибизге дейин баарын карап отурган ошол үлкен кишилер, ата-аналарыбыз сонтан биз үчүн бул кишилердин эндиги мына зениттен кийинки убакта бир балдарынын рахатын көрүп, үлкен шаңыракта немерелерин искеп отуратын убакты сонтан биз соган кызмет жасабыз керек. Ошо анабыздын тилеги менен, ниети менен, дуасы менен өсүп өркүндөп келатырбыз деп эсептейм. Ана жүрөгүн азык кой. Баласы окууга кеткенден көп айымдаган, бирок баласынын болашагына үмүтпен карап, эртең эл тааныган тулгага айналарына сенген. Өмүр бала кезинен элгезек, өтө акылды жана жаңагы камкор болду. Анасына да, жолдоштарына да камкор, өзү бир көмөк бергиси келип туратын. Бауырларын өтө жакшы көрдү. Бауырларын үлкөнү болгондуктан мына өзүнүн тети карындасынын өзүнө эч кандай жаңагы урусуп экөө уя несин көргөн жокмун. Я бир дабыс көтөргөнүн көргөн жокмун. Кичинтейинде ошол өнөргө өзү жакын болду. Студент болуп ошол жакка келгенде эч кандай буякта агайын тууган жок эт. Ошон мен бир өзү домбырасын аркалап кетти. Кудай жар болсун деп. Ошон көп уайымдадым. Ошон өзү кичинтейинден ошол колледжде окуп жүргөн кезинен ошол жаңа домбыра тартып өлөң айтып ошол акча табып жүрдү. Ошол өзүнүн эңбеги менен ошол окууну бүтүрүп ушундай жагдайга жетти го. Келгенде кушактап, бетинен сүйүп сындай кылат. Жарылкасын Дәулет ағамыздың әңгімесінен қыз тәрбиесінің маңызын, Жорабаевтар әулетінен ата-ененің өнегесі мен келіннің негізгі міндеттері жайлы білсек, Өмірқұл Айниязов ағамыздың шаңырағын шаттыққа бөліп тұрған анасының ақ батасы екенін аңғардық. Әлемнің күллі байлығынан ананың езуіне үйірілген күлкісі бағалы. Ғалымның Гауһар Жақұтынан қарындастың аға деп еркелеген қылығы қымбат. Қазақ қызының болмысы ескіліктің емес, керісінше тектіліктің белгісі. Бәйтеректің тамыры тереңдеген сайын, жапырағы жайқалып, мәуелі ағаш қайналады. Сол секілді біздің тамырымыз, ұлттық құндылықтарымыз. Оны сақтауда қыз тәрбиесі маңызды рөл атқарады. Шаңырағымыз биік, керегіміз кең болсын десек, аяулы аналарымыздың, әпке қарындастарымыз бен қыз келіншектеріміздің қадірін білейік. Өйткені шаңырақтың шылбырын ер азамат ұстаса, оның ішкі берекесі мен шуағы әйел адамның қолымен кіреді. Ал отбасы берік болса, мемлекетіміздің де іргесі мығым.